Елді дүрліктірген кешегі әлеуметтік желіге тараған бейнежазбаға байланысты бірден облыс әкімі демалыста жүрген хабар болып, қазіргі таңда оқысын тікелей бақылауында оқыс осы мәселеге қатысты жауапты азаматтардың барлығы заңға сәйкес жауапкершілік қаралу керектігін тапсырды. Сол бағыттағы жұмыс жүргізіліп жатыр. Мұсылман жұртшылығының ар-намысына тиетін әрекетке барған жаттықтырушының жұмыстан ол бірден алынды, білесіздер. Одан кейін оның одан да бөлек әрекеті заң шеңберінде арнайы жұмыс тобы айқындайды. Сол жұмыс тобының нәтижесінде оның жауапкершілігі тағы қосымша қаралатын болады. Ол тек қана жұмыстан шығумен ғана шектелмейтіндігін ескерткіміз келеді. Ал енді арнайы жұмыс тобы құрылды. Оған үкіметтік емес ұйымның өкілдері, діни басқарманың өкілі, ардагерлер кеңесінің өкілі, қоғамдық кеңестің өкілі, жалпы тиісті мекеме басшыларының барлығы кіріп отыр. Олар енді осының ақ-қарасын мән-жайын анықтағаннан кейін қосымша ұлдың жұмыс тобының нәтижесін қосымша хабарлайтын боламыз. Ал енді тікелей осы оқиға орын алған спорт мекемесінің басшылығында қазіргі таңда жауапкершілігі қаралып жатыр. Заңға сәйкес олардың басшылықтарында ешқандай да былайша айтқан кезде жауапкершіліктен құтылмайды. Олар да өзінің осы мекемесінде орын алып жатқан бұндай келеңсіз оқиғаға заң алдында жауап беретін болады. Ал енді тікелей осы басқармаға келетін болсақ, дене шынықтыру және спорт басқармасы осының барлығының үстінде отырған облыс әкімінің тікелей тапсырмасымен оның басшысы Нұрбол Жүнісбеков мырзаға да сөгіс берілді.